Батыс Қазақстан облысындағы конденсат компаниясының өндірісінде өткен жылдың аяғынан бері 20 мың тоннадай бензин шығарылған. Ал жуырда зауытта қуаты жылына 250 мың тоннаға лайықталған вакуумды айдау секциясы іске қосылды. Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Қарашығанақ кенішінің дәл қасынан бой көтерген конденсат зауыты жылына 200 мың тонна бензин, тағы осынша дизельді отын өндіреді. Бұл өңірдің жанармайға қажеттілігін толық өтейді. Зауыт қуатына көшкен кезде экологиялық қауіпсіз Евро 5 класты отынның артылғанын көрші облыстарға, қала берді экспортқа жіберуге жағдай бар. Ал жуырда іске қосылған вакуумды айдау секциясы мұнайды бұдан да терең өңдеп, қосымша өнімдер алуға мүмкіндік береді. Бұл деген енді бұрын былай жартылай шикізат, қазір енді толыққанды өнім беріп жатыр. Бұрын деген тек мазут шығаратынбыз. Қазір мына установкадан мазутты мына секция вакуумный перегонка соған беріп, бұдан гудрон, жаңа вакуумный газойка шығарамыз жаңа. Бұл өнімдер сұранысқа өте, сұраныс көп болған. Жалпы құны 170 миллион долларға жуықтайтын жобаның 70%-ын Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингіне қарасты Қазақстанның даму банкі қаржыландырыпты. 2015-2019 жылдарға арналған индустриалды инновациялық даму бағдарламасы бойынша салынған өндіріс орны еліміздегі мұнай өнімдеріне тапшылықты жоюды көздейді. Финансирование проекта. Бүгінде банк Атырау мен Павлодар зауыттарын жаңғыртуға атсалысты. Шымкент мұнай өңдеу зауытын жаңғыртуға қаржы салу жайын қарап жатырмыз. Ал конденсатқа келсек, бұл жобаның маңызы орасан. Себебі елімізде ақшыл мұнай өнімдеріне сұраныс жоғары, әсіресе батыс өңірде. Осы арқылы жоғары сапалы жанармайға тапшылықты жоямыз. Компания өткен жылдың аяғынан бері 20 мың тоннадай бензин шығарған. Өндіріс орнының қанатын бұдан да кеңге жаюына импорттық және отандық жанармайға акциз салудағы кейбір теңсіздіктер мүмкіндік бермей келеді. Қазір кәсіпорын басшылығы өз ұсыныстарын үкіметке жолдапты. Биыл зауыт барлығы 418 мың тонна мұнай өнімдерін өндіруді жоспарлап отыр. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, қорытынды жаңалықтар.